Бейбітшілік пен келісімнің қазақстандық моделі халықаралық сарапшылардың жоғары бағасына ие. Түрлі ұлт пен ұлысты ұйыстырған ассамблеяны қазір талай ел үлгі етеді. 1992 жылы Өскеменде осы ұйымның алғашқы достық үйі құрылды. Оның ашылу салтанатына елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі қатысқан еді. Қазақстандағы алғашқы достық үйі 9 этномәдени орталықтың басын қосты. Қазір олардың саны 22-ге жетті. Мәселен, неміс фольклорлық тобы кез келген мерекелік іс-шараның басы қасында жүреді. Әр ұлт бір отбасыда өмір сүреді дейді өнер ұжымының жетекшісі Лидия Рот. Мы все дружны. Мы все общаемся. Біз бәріміз доспыз, бір-бірімізбен араласып, жақын болып кеттік. Әр мерекені бірге тойлаймыз, салт дәстүрімізді дәріптейміз. Барлық іс-шара достық үйінде өтеді. Өскемендік этномәдени ұйымдардың мүшелері Қазақстандағы достық пен бірлікті еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевпен байланыстырады. Қаладағы алғашқы достық үйін 27 жыл бұрын ұлт көшбасшысы ашып берген. Оның игі тілегі жазылған кітап қазір мұражайда тұр. Тәуелсіздік жылдары облыста тағы 13 достық үйі салынды. Рухани жаңғыру біздің ұлттық көнеріп кеткен ескі ұмытыла бастаған бұрынғы салт дәстүрлерімізді қайтадан қалпына келтіріп, қайтадан жаңғыртып жатқан орталықпыз. Орталығымыз орыс тобынан украин, татар, қазақ ұлттық орталықтарымыз бар, ансамбльдеріміз бар. Олардың мақсаты атадан балаға мирас болып қалған мәдени мұраны сақтап қалу ғана емес. Қазір ол қоғамдық институттардың жұмысымен айналысады. Мысалы, медиация, бұл әртүрлі дауларды шешу, қоғамдық, мысалы, қоғамдық келісім орталығы, аналар кеңесі, журналистер клубы сияқты, және биылғы жылдан бастап Нұр Отан партиясының бірлесе отырып ардагерлерді ардақтайық жобасы аясында белсенді ұзақ өмір сүру орталығы ашылды. Береке бірліктің діңгегіне айналған ассамблеяның қоғамдағы рөлі жыл сайын артып барады. Тұңғыш президенттің бастамасымен құрылған институт Қазақстан халқын бір шаңырақ астына ұйыстырды. Өскеменнен Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Анель Есенбердина, хабар 24.